Қасиет Құран Кәрімнің Ағраб сүресінің 109-110 аяттары. Мұса пайғамбарды Аллах Тағала сонау Мысыр елінде салтанат құрған, өзін құдаймын деген, құдаймын деп дандай саған Перғауынға ескерту ретінде жіберген болатын. Алдыңғы аяттарда Мұса пайғамбар өзінің немере інісі Харун пайғамбар, екі пайғамбар болып ескерту үшін сол өзін ұлы патша жер бетіндегі билеуші санаған Перғауының алдына құзырына кіріп, Алланы ескертеді. Сен де бір пендесің, сен де бір мақұлықсың жаратылған, Алланы мойында, бізді пайғамбар ретінде қабылда деген секілді Алланың насихаттарын, Алланың сәлем аяттарын жеткізеді. Сонда ол әдеттегідей дандайсып, сендер ол турасында не дәлелдерің бар дегенде, өздеріңізге мәлім кешегі оқылған аяттар екі үлкен ұлы дәлелмен келеді. Бұл дәлел мұғжиза еді. Білесіздер, пайғамбарларды Аллах Тағала қуаттаған, мұғжизамен қуаттаған. Мұғжиза дегеннің сөзінің мағынасы басқаларды әлсіз қалдыру, басқаларды артқа қалдырып кету деген мағынаны білдіреді. Яғни пайғамбарлардың өзі ол нәрсені жасай алмайды, Алланың жәрдемімен тек қана пайғамбарлар ғана жасай алады. Сондай ұлы керемет құдіретті мұғжиза деп атайды екен. Мұса пайғамбар екі мұғжизамен келген болатын. Бірі аса таяғын тастағанда үлкен аждаһар, жылан айдаһарға айналған болатын. Екінші мұғжизасы оң қолын жүрек тұсынан шапанның ішіне кіргізіп шығарған кезде әлем нұрға айналған болатын. Тіпті тәпсірші кітаптарда, Кәшшаф үлкен кітаптарда оның қолының жарықтығы мынау дүние күнінің нұрынан да жарық болатын еді дейді. Күннің нұры тек мына жер бетінде ғана түсетін болса, Мұса пайғамбардың қолының жарық болған нұры 7 қабат аспанға дейін жететін еді дейді. Сондай жарық болған. Бұл Алла Тағаланың құдіретімен болған ұлы мұғжизалардың бірі еді. Сонда әлгі таяғы, аса таяғы айдаһарға айналып аузы ашылған Перғауынды жеуге баратқанда, болды тоқта сендім деп қорққандығынан сол жерде иман келтірдім деп тілімен айтқан болатын. Бірақ тіпті ойланған еді дейді Перғауынның өзі. Енді мынау жанындағылар, мына аят, бүгінгі аят: قول الملأ من فرعون من قوم فرعون إن هذا لا ساحر عليم. Анау пысылдаушылар бар ғой, пысылдаушылар дейді ғой жаңағыдай, уәсвәсе, адамның уәсвәсе салушылары, яғни адамның шайтандары дейді, адамның жындары. Перғауының құлағына келіп, жанындағы уәзірлері, көмекшілері, жанындағы жаңағы жерде шенділер дейді ғой, шенділер. Біздің басшымыз мынау жасап тұрған, қорықпаңыз, бұл бар болған сиқыршы ғана деп айтты дейді. Оның жүрегін қорқыныштан түсіргісі келді дейді. Мынау Мұса пайғамбардың жасап тұрған бұл сиқыршы. Бірақ расында бұл мықты сиқыршы екен деп қояды жаңағы, білгір сиқыршы екен деп қояды жаңағы. Сонда әзәзілді ары қарап жалғастырып, бұл Мұса пайғамбардың негізгі арман мақсаты деп айтты дейді. Сені, бізді, бәрімізді мына Мысыр елінен қуып жіберу деп айтты, шығарып жіберу деп айтты дейді. Мына қараңыз, олар білмейді, иман келтіре алмағаннан кейін Алла Тағаланың құдіретімен бар болғаны иман келтіру үшін Мұса пайғамбарды жіберіп тұрғандығын білмейді. Олардың ойлары бізді, сені, барлығымызды елімізден, жерімізден қуып жіберу мақсатында мына сиқыршыны амалды көрсетіп, бізді қорқытып тұр деп ойлап айтып отыр да. Осылай Перғауынды не қылды? Ферғауынға осылай өздерінің жаман ойларын айтты дейді. Бізге не әмір етесін, жасайық, бізде күштіміз деп жаңағы жерде осы аятпен тоқтаған екен осы жерде. Сондықтан қадірмен жамағат, әлбетте бұл Аллах Тағаланың құдіреті бұл шексіз екен. Аллах Тағаланың құдіреті шексіз. Адамның айласы ол адамның айласы, амалы ол өте әлсіз, өте уақытша ғана. Құран Кәрімде Аллах Тағала уа мәкәр Аллах валлаху хайрул мәкірин деген аят бар. Адамдар пайғамбарға, Алланың дініне, Аллаға айла жасағысы келеді дейді, құлық жасағысы келеді дейді. Алайда Алла Тағала
олардың айлаларынан да құдіретті екендігін олар білмей ме деген аяттар. Сондықтан Алла Тағала ондай көр соқырлықтан баршамыз сақтаған болсын. Алла баршамызға екі дүниенің жақсылығын нәсіп етсін. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи раббиль аламин.